Пайғамбарымыз Алла нәсіп еткен қуанышты оқиғаны тойлауға, мерекелеуге болатынын жеткізген. Дегенмен шариғат шарттарына сәйкес, қуаныш иесіне дастарханды шамасына қарай жасау міндеттеледі. Тойдың жөні осы екен деп, шамадан тыс шашылуға болмайды. Дінімізде тойдың төмендегідей шариғи шарттары барын естен шығармағаныңыз абзал. Біріншіден, той мақтан үшін емес, Аллаға шүкіршілік ниетінде жасалу керек. Себебі тойға себеп болған қуаныштың өзі Алланың берген бір нығметі. Екіншіден, той өзге дін өкілдеріне еліктеуден туындамауы керек. Яғни, өзге дін өкілдерінің мерекесін тойлауға тыйым салынады. Үшіншіден, дастарханда арам ас болмау шарт. Жалпы аталған шарт мұсылманның өмірлік қағидасына айналу керек. Өйткені Алла Тағала арақ ішушіні, құйып берушіні, сатушы мен сатып алушыны, арақты жасаушыны, оны тасығанды және тапсырыс берушіні лағынеттетеді деген хадис бар. Төртіншіден, ысырапқа жол бермеу керек. Алла ысырапшылдарды сүймейді. Бесіншіден, тойға келген әйелдер ашық-шашық киінбеу керек. Сондай-ақ шариғаттан тыс, ер мен әйелдің араласпауы қажет. Себебі әйел бөтенге әуретін көрсету арқылы басқа біреуді көз зинасына салады. Алтыншыдан, ойын-сауық пен ән-күй шариғат шегінен шықпауға тиіс. Яғни тойларда көңіл көтеру үшін ойындар ойнап, ән шырқауға рұқсат берілген, бірақ шектен тым шығып кетпеу қажет. Жетіншіден, той жамандыққа итермелемеу керек, немесе парызды тастауға себепкер болмауы шарт. Бұған оразада той жасауды мысалға алсақ жеткілікті шығар.